Достар, сосын білесіздер ма, Жапканың аккаунтында не бар? Жапканың аккаунтында біздің регионға әлі шықпаған. Ема, достар, мынаны ше? Оружияларын көріп. О, ема. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, және менің сүйкімді де сүйікті подписчиктерім, қалайсыңдар? Достар, видеоның тақырыбынан және осы Жапканың аккаунтын көріп отырып, не ойлап отырсыздар? Достар, бүгінгі видеода біз Жапканың аккаунтымен рейтингте топ алып көретін боламыз, достар. Бүгін мен сіздерге өзімнің достарым бір вин сайтын ұсынамын. Ол жерде ең үлкен коэффициенттер және тез шығарылым. Және закрепленный комментарийдағы сілтемемен өтіп, шелте промокодын жазсаңыздар, сіздерге өте керемет бонустар беретін болады. Асығамыз. Рейтинг ойынымызға кетпестен бұрын Жапканың аккаунтында не бар және де қандай қарулар бар екенін көріп алайық, достар. Айбай, просто ойынның басынан қазіргі кезге дейін бүкіл заттар бар деп ойлаймын. Және де набор... Айбай! Офигеть, достар! Достар, сосын білесіздер ма, Жапканың аккаунтында не бар? Жапканың аккаунтында біздің регионға әлі шықпаған Дино Ангел бар. Просто офигеть! Бүгінгі видеода біз рейтингта осы Дино Ангелмен бірге ойнайтын боламыз, достар. Және достар, қандай қарулар бар екенін көріп алайық та, коллекция бізге фон ава қызық емес, по идее. Ема, достар, мынаны ше? Мен өз көзіммен көрем деп ойламаппын, серьезно айтайын. Мен мынаны соңғы рет Жапканың видеосынан көрдім, бір видеосынан, бір бұрынғы лотбокстарды ашып жатқан кезде түсетін екен. Мынаны өз көзіммен көрген былай біртүрлік. Айбай, мынандайлар да бар ма не? Мынандайлар да болған ба не бұрында? Офигеть, достар. Ема! Офигеть, мынандайлар да бар ма не? База жоқ. Бірақ мынау ең күштісі деп ойлаймын. Осыны ала салайық. Достар, маған рюкзактардан ең қатты ұнайтын рюкзак Жапканың аккаунтында бар деп, міне осы рюкзак просто офигенный рюкзак бар ғой. Маған бұрында дракон сумка ұнайтын. Дракон сумка шыққаннан кейін маған осы ұнап бастады, сондықтан біз бүгін осыны киіп алып ойнайтын боламыз, достар. Оружияларын көріп. О, ема! Мынау не көріп тұрмын мен? Айбай! Нан алып аламыз, смело. Ең мықты МК деп санаймын мен осыны. Осыны алып аламыз. Айбай! Ойбай-ай, ойбай-ай, ойбай-ай. Ема, достар! Офигеть, бүкілін алған ғой. Ема! Ойбай, көзім-ай, көзім. М14-тер енді. Айбай! Ема, нан қараңдар. Бүкіл скар! Инкубаторға шыққан бүкіл скар! Офигеть! Айбай! Мынау кісі бүкіл напты ғой, Жабеке! Йо-майо, дымын қалдырмапты ғой, конкретно. Ема, анау арбалет бар. Ема, ана арбалеттің түрін қарашы. Айбай! Ойбай-ай, ойбай-ай, ақкөкау бір инкубатор қалдырмапсыз ғой. Бүкіл оружие бар ғой мынада. Йо-майо! Мына аккаунтта бүкіл оружие бар ғой. Ойбай! Ойбай! Ма катанаға шейін қалдырмапты ғой, мына кісі. Граната! Ема, просто. Айбай! Нау не? Ей? Нау не? Нандай дәстенге шыққан ба не? Мынаны білеміз. Мыналарды білеміз. Мынаны білем. Мынаны білем. Мынаны білем. Мынаны білем. Мынаны бірінші рет көріп тұрмын көзіммен. Мынаны енді білмеймін. Мынау өзі қалай болады екен? Мынаған қалай тығылады? Айбай! Жарайды, мынаны аламыз біз. Осымен жүреміз. Так, транспорт. Йо-майо! Енді транспорт маңызды емес, ондай қатты. Так, эмоция. Эмоциядан бізде Жабекеңде нелер бар екен, Жабекеңде мынау бар екен, йо-майо! Ей! Мынау бар екен Жабекеңде.
Офигеть. Все, достар, біз көп сөйлеп кеттік, ендеше рейтингімізға кеттік. Клоктау өрең алғашқы махаббатым. Достар, біз Клоктауға түсіп келе жатырмыз, және бізбен миллион... астыда скар көріп тұрмын, достар. Астыда мен скар көріп тұрмын. Ал жапқан аккаунтында болса, бізде скар титан бар. Қазір скар титанды алып аламыз, мынау аспандағыларға. Оу, бірінші хедшот кетті, екінші. Кетті, лоу. Беркелі ешек бас. Бел. Пацусик! Ешек пас, мынау қоя оңбаған бекеле. Ешек. Айбай, не қаттатысып қояды. Ема, просто вак комментарияға. Вак просто. Емана акана қараңыздар. Офигеть. Қараңдар акана. Офигеть, дерзкі ма? Дерзкі да? Так, бізде адамдар бар ма екен тағы да? Достар, мына үйде бір адам отыр, мен жаңа аттым, ол тығылып қалды, қазір шыққанын күтіп отыр. Адам. Достар, біздің қоржынымызда 3 килл. Мен мынау үйдегі адамның шыққанын күтем, осыны өлтіріп алып, ары қарай жылжитын боламыз. Достар, көріп тұрсыздар ма, көріп тұрған жоқсыздар ма? Мен ананы жіберіп алдым, короче. Ё-майо. Кетіп қалды анау. Қашып кетті үйдің артымен. Мен оттяжка өрге тырысып атырым, бірақ оттяжка кетпей жатыр, өкінішке орай. Блин, 4-ші килімнан айырылып қалдым. Трех оттяжканы да лутать етіп алайық. Біз қазір кіріп деген еш. Достар, естідіңіздер ма? Біреу перезарядка істеді. Қайдасың, шығай. Мен келдім. Төк. Үйде кім бар? Шығыңдар. Қайдасың? Так, миналарды тексеріп жіберейік, мина жоқ па? Так, 3-ші этажға барып, хопана! Жоқ. Хопана! Жоқ екен ғой. Достар, ендеше терезеден жайлап шығып, аңдып қарайық, ол қайда қашып кетті? Анау уже қашып кеткен ғой, Беркелеу! Беркел! Достар, денесен зажимать етіп өлтіріп жатырмын, дым ренжіп жемеңіздер, ондай болып тұрады, ондай ханның қызында да болады. Спорт укусың үй, дирижабльді, не бол? Адам? Я, адам. Охо, оттяжкасын іліп жердім. Мен секілді дирижабльді лутать етуге келген адам секілді. Жоқ, досым, мен лутать етем. Так что бар, үйіңе қайта бер, братишка. Үйіңе қайттым. Ит бар бұл жерде. Достар, мен өтірік афк болып тұрмын, короче. Қазір шықса басын салып жүрем. Ай, жоқ, ұстай алмай қалдым, достар. Так, қалай орамызда. Шықтай басты. Бум, просто іліп жереміз басына. Все. Енді смело дирижабльдің лутын лутать етейін дейсің. Ей! Сенкі қайда? Мен сенкі олат шығар деп келсем дирижабльға. Дирижабль үшін қырылып жүрсек, бір-бірімізді өлтіріп. Лай. Адам лабутенде көрдім. Цель көрінді. Қайдасың ғашығым, қайдасың асылым, қайдасың ғашығым сен. Мұнда, короче, біреу дропты лутать етіп алып, маған әкіреңдеп қояды. Қазір бұның мінезін аламыз да, бүктеп көтіне тік қоямыз. Достар, мен қазір соғыс алаңындамын. Сөйлеген мүлдем мұршам алмай жатыр. Мынау жауынгер мені өлтірем деп қояды. Прикиньте. Қазір мәсаған. Оттяжка қалай өлмей қалды? Басына хедшоттар кетті. Офигеть. Беркел, ұстап алам қаз. Беркел. Шешек атты бәйтерек. Гранаталарды лақтырамыз. Мұнда лақтырамыз. И ар жағындағы терезеге барып, тоже бұлай лақтырып қаламыз. Наған тоже лақтырып. Балконда тұр. Көрдім балконда тұрған. Қаз, братан, аптека жеп алайын смело. И сосын семен. Осы күннен бастап Челзиді барлығы Челзи Көтауыров деп айтып кетіпті. Фильмнің соңы. Нормаль, топ алтының өзі күш. Еще 7 ел жасадым. 7 ел қасиет заң ғой негізі. Негізі мен жүрген жерінің бәрі қасиет қой.